Саламатсыздар ма? Сіздермен бірге «Бәрін білеміз» каналы. Бүгін сіздерге менің екі жаңалығым бар. Біріншісі, сіздерге Ютубтағы каналдарыңызға пиар жасап беремін. Екіншіден, бұл аккаунтты мен сатқалы жүрмін. Алам деушілер болса, маған личкаға шыға берсеңіздер болады. Бұл бағасы 8000-нан, сол 8000 жобасында. Бұл аккаунтымда, бұл Ютубта каналым және де Clash of Clans'та ратуша 9, ратуша 10-ға енді көтерілген, 110 уровеньде. Ал Clash Royale'да арена 6-да, уровень 7-де. Группаммен қоса беремін. 510 подписчик бар. Алам деушілеріңіз болса, личкаға шығасыздар. Ал пиарға келетін болсақ, сіздерден маған 300 теңге киви счетыма аударасыздар және де Ютубтағы сілтемелеріңізді беріп жіберсеңіздер, өзім пиар жасап беремін. Ал аккаунтым не сатқалы жүрген себебім, маған срочно ақша керек болып жатыр. Емесем, бұны сататын ойым жоқ еді. Ал енді түсінікті болса, осыдан ВКонтакте желісінде бармын. ВКонтакте желісінде мені Жолдасбек Рысбек деп іздей аласыздар. Міне, осы сайтым, іздей аласыздар. Маған тастар алдында жазып жібермесеңіздер, мен сіздерді танымай қалуым мүмкін. Маған менің друзьямда болмай, сообщение жаза алмайсыздар. Сол үшін мен Ютубтан көрермен едім деп жазып тастарсыздар. Осымен менің айтарым бітті. Ұнаса, лайк басып, каналға жазыла отырайық. Сау болыңыздар.